Біріккен ұлттар ұйымының Нью-Йоркте өткен аптада ашылған 69-шы сессиясы аясында ұйымның бас хатшысы Пан Ги Мун әлем көшбасшыларымен кездесті. Бірнеше күнге созылатын жиында 172 алуан түрлі мәселе талқыланбақ. Алқалы кездесуге әлем елдерінің 120 лидері қатысады деп күтіліп отыр. Олар Ирак пен Сирияда шоғырланған радикалды ислам мемлекет ұйымына және Батыс Африканы жайлаған Эбола безгегіне қарсы күрес шараларын, сонымен бірге Иранның тығырыққа тірелген ядролық бағдарламасы жайын сөз етеді.